Өзге де ақпарат. Семейліктер де референдумға аса белсенділікпен атсалысып жатыр. Қазір біздің тілшіміз Эльмира Ахметова тікелей қосылымға шығып, науқан барысы жайлы ақпарат бермек. Эльмира, қалыңыз қалай? Сөз өзіңізде. Қайырлы күн, азамат. Қайырлы күн, азамат. Семейде жалпы бүгін шынымен де күн райы біраз бұзылып тұр. Таңертеңнен бері жауын шашын нөсерлетіп те өтті. Енді осы соңғы апталарда ауа райы осылай құбылмалы болып тұр. Дегенмен бұл жағдай бүгінгі болып жатқан науқанға сондай бір кедергісін тигізіп тұрған жоқ. Мінекей осы сағатқа, соңғы сағатқа келіп түскен ақпаратқа сәйкес тұрғындардың 43% дауыс беріп үлгерген екен. Біз қазір медициналық академия ғимаратында орналасқан 260-шы учаскеде тұрмыз. Бұл жерде енді таңнан бері нағыз мерекелік көңіл күй, ұлт аспаптар оркестрі құлақтың құрышын қандыратын күйден күмбірлете шашу шашып келушілерге көңіл күй сыйлауда. Сонымен қатар жастар да әсіресе дауыс беруге үлкен ерекше белсенділікпен қатысып жатыр. Сонымен қатар бұрынғы Елімай клубының мүшелері, атақты спортшылар Самат Сымақов сынды келіп дауыстарын беріп жатыр. Енді сөзімізді нақтылай түсу үшін біз осы жердегі сайлау комиссиясының мүшесімен сұхбат жазып алған едік, тыңдап көрейік. Протоколға сай таңертеңнен өзіміздің қызметімізді, жұмысымызды бастадық. Қазіргі уақытқа дейін халықтың белсенділігі жаман емес. Осы міне сағат қазір түс уақыты болып қалды. Учаскеде тұратын тұрғындардың бірталайы келіп дауыс беріп жатыр. Енді бүгін ауа райы да кішкене салқын болып, жаңбырлы болғанына қарамастан, жалпы келушілердің белсенділігі өте жақсы деп айтуға болады. Жалпы қалада дәл бүгін 149 референдум учаскесі жұмыс істеп тұр. Оның 19-ы жабық түрдегі учаске екен. Азамат. Жақсы, Эльмира. Жалпы менде мынандай сұрақ бар. Осы үйден шыға алмайтын мүмкіндігі шектеулі жандар мен қарт адамдар, егде жандар, оларға қандай жағдай жасалып жатыр? Дұрыс айтасыз, бүгінгі науқанда ондай кісілердің де құқықтарын қорғауға толыққанды шара жасалыпты. Жалпы осындай қызметке мұқтаж қалада 3000-ға жуық азамат тіркелген екен. Дәл бүгін мінекей 97 жастағы соғыс ардагері Матвей Юрченконың үйіне мамандар дауыс беру жәшігін өздері апарды. Осылайша Украина соғысына қатысқан атқыштар полкінде жауынгерлік қызмет атқарған ардагер ақсақалымыз өзінің құқығын пайдаланып дауысын беріп шешімін жасап шықты. Мінекей референдум барысы осылай өрбіп жатыр біз жақта, азамат. Рахмет, Эльмира. Қадірлі көрермен, бізбен тікелей қосылымда болған Семейден әріптесім Эльмира Ахметова.